bağırlar, no, ayetlerimizde kandaslarımızı yetkizik. Köy meselede sol kandaslarımızı da olsa da yetpey jatadı. Kandaslarımız. Sol ayıp atıpan joğardağı meselemin değerinde bu jöre erkekler emes, ayetlerge de kastanmenir, jürtadır. Küştü ayel adam, ol hayırlı, ol Allah'a süyüptü. Kimge karaganda? Alsız ayetle karaganda deydi. Kaysa adam, küştü ayelde kimde aytamız? Küştü ayel, ol küйүүнө боюнсун айылга. Алла кошкан жарына сонун айтканы менен жүрүп итаатын айылга. Боюнсун. Айыл адамдын жаннаты ул күйөө. Күйөөнүн жаннаты анасынын аягында, жана атанасынын разылыгында. Эми сол кыз балдарыбызга ошол нерсени тарбиялоо керек болот. Кыз өсүп жатып, уул өсүп жатырбыз. Биз кыз балдарга да ошол нерсени көп жеткизүүбүз керек. Кийин кезинде көп эсип Mamaların айтуынша, үйленіп жатқан жастар көп, айырылып жатқандар одан да көп дейді. Неге айырылып жатыр? Себебі айырылысына ата-аналарында ықпал болып жатыр. Балалар айырылып кетуіне. Бауырлар, біздің қазақ халқында бізде айырылысу деген ондай болған емес. Бізде қазақта қыз бала айырылып кететін болса, есекке отырғызыңдар дегенде теріс қарады. Қазір нормалды отырғызбайды. Теріс қарап отырғызбайды жөнді деген. Ауылға кіргізіңдер деген. Eğer kız bala baydan kaçıp gelip olsa, kırgız ben girdi. Nege? Öte uyat. Ötke ağıl uyat kız aldı. Mena bırak, atabalarımız o senersen iske asırıp, onlar ömürden ötük etti. Kazır atanda bizler de son ersenler kızlarımızdan tarbiyelerimiz gerek. Kız bala öz oranını bilip gerek. Kız bala oranını bilip, jene paygambar mahtadan küştü kavimin içinde jürüp gerek. O küştü bulat kaşan, көзүн күйүнө боюнсунган кезде. Ал боюнсунган кыз мына экинчи топка кирип кетет анда. Ал Ализ Мусман тобуна кирет. Неге? Себеби ал өзүнүн миндетин аткармай жатат. Кыз баланын миндети бир отбасыны эстеп тарбиялап, сол урпакты жалгастыруу кийинки урпакка. Сонун казак айтады, эгер эр бала бузулса, отбасы бузулат. Айыл адам бузулса, аулет урпак бузулат деген. Айыл адамдын бузулуу улут бузулуп кетет дейт уламалар. Айыл адамдарга өтө катыштуу маселе, сол кыз балдарымыздан эстеп керек экен баарына ошол маселени жеткизүү керек. Жеткизүү ул сиздер менен биздердин милдетибиз. Эне кыздарыбызды сол тарбиялоо керек, таква кыздар болуу керек булар. Эртең улар кыздарыбыз өскөн кезде да алар да сол күчтүү кавымдын ичинде жүрүү керек. Баарына эртең баарыбыз кетебиз алардын алдына. Бизде казакта сөз бар. Жылқы өлерде итті өлді, адам өлді деп айтпайды, адам қайтыс болады. Ертең жатқан қабірімізді қайырлы, жылы, жарық болу үшін біздің артымызда қалған ұрпақтарымызды олар қайырлы ұрпақ болып қалып кету керек. Ұлдарымызды, қыздарымыз инабатты, ибалы болып жүру керек екен. Ол нәрсені бізден бастауымыз керек екен. Сол өзіміз күшті қауымда жүргеннен кейін балаларымызды осы нәрсеге қалдыру керек. Ал егер біз кеткеннен кейін балаларымыз бұзылатын болса Алла сақтасын. Онда қабірді саған тыныштату жоқ. Неге? Себебі періштелер сол марқұмның жанын қалайды дейді. Сенің қалдырып кеткен ұрпағың қара не істеп жатыр. Сен ғой сол тәрбиелеген. Дұрыс тәрбие беріп кетпейсің ба деген мағынада осындай көптеген сұрақтар болады дейді. Сол үшін бауырлар, қыздарымыз, жарларымыз Алланың берген аманаты уақытысында қыз балаларға әкесі батасын береді екен. Қызым айналайын, барған жеріңе бақытты бол. Мен әкелік батамды берем, қашам, егер сен сол күйеу баламен бақытты болып кетсең егер. Мен сөзі разымын саған деген әкесі. Анасыз айтады екен, қызым, сен сол күйеу баламен бақытты бол. Сен қалай да болсын оның сөзін тыңдап, тілін табуың керек. Ақылды әйел адам байынан тәйелемейді деген. Және анасы айтады екен, қызым, сен күйеуінің арандағы болған әңгімені маған айтып келме. Неге десе, себебі сен оны жақсы көріп қосылғаннан кейін сен оны кешіресің деген. Бірақ мен оны кешіре алмай қалам дейді. Сен айтып келген мәселе маған жазылып қалғаннан кейін мен жүрегімді алып тастай алмаймын дейді. Ал сен оны кешіресің. Бүгін ұрсасың, ертең қайтадан екеуің партып жүре бересіңдер. Бір біріңді жақсы көресіңдер ғой себебі. Деп әйел адам қызына естеп айтылады екен, осындай сөздер айтып қыз балаға ешқандай не қалдырмайды екен. Төркініне қыдырып келген кезде, сол жаңа өзенге қыдырып келсе бір қарындасымыз,
Onu üyüne kondurmaydı eken. Kündüz aman esen kayıp çıkartı salar eken. Amandağımızı kördün, tamak iştin, el dinle var, get alın aman esen. Deyip çıkartı salar eken. Al bizim kezimizde kaz kara otursak, bizde manday söz var. İşime siyağın, sırtıma da siyasın dedi. İşime siyasın, oyundu ma. Köy ola kalay dedi. Bayağı eğer ana buna bulatkan borsa, tez balar alda cinada kayıt dedi. Biz seni oğan sonunda kul boğuşun belgenimiz yok. Evet. Sen kimden kız ekendi umutma. Sen sonunda ağaların bari ekendi esinden çıkarma. Dip ne evi resimlerde aydı, köy variant dağına koyup beret. Ol kız buzulmay, kim buzla dendi? Kızın alında köy variant var endi. Yani her zaman sırtta ne evi meseleme arlasık giden eken, üyge kede kuan kilesin, kede aşılan kilesin, ne evi meseleme koyup beretsin o sırttan. Sözü ana dayın tırattı ana yedekşe. Telefonmen köp zarat alıp oldu oy. Sonmen ne boladı? Kançama otbasların buzılıp köpkine atanlarda sebep olup jatır. Al bizim şariatımızda onday ol dürüst mesele emes. Kızlarımız koskanmen kosa qarıp ne? Tastay batıp suday sinip, osı Peygamber maqtağan hayırlığın içinde köp kerek bular. Bular küçtü bolup tur kerek. Kimge qaraganda älsiz kızlara qaraganda bular jaqsı otbas bolup tur kerek. Hayırlı olan, jene ol ne Allah'a jaksı. Ne için hayırlı? Sebebi oların ömür sılatkan otbasın karası, osu elge öte paydalı önegeli otbası oldu. Ülgülü otbası oldu. Öte ülgülü. Olardan şılatkan balılarda tartıptı, inabattı, uyattı, taqva. Eşkinin alacını attamaydı. Atanasın közüne aratıp söyle almaydı. Sonday balılar dünyaya geldi. Yani ol balılar koğamda payda getirme, ziyan getirme. Hayda getiredi o. E, onlardan çıkan balılarda hiç kimin alacımını atlamaydın. Sonunda teris fiyarlığa ket kalmaydın. Yani onda da tekliden çıkan balılarda jat ağırma ket kalmaydın. Demek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde aytı küçtü musulman, əlsiz musulman qarağanda hayır, yani Allah'a ne dedi? Süyüklü dedi. Jaqsıraq dedi. Qay jağında ne eken? Taqvalı jağdan kol soğuk jağından, dene bütünün jağından, yani yerli zayıflar, küştülü jağından bir-birinin hakkısını beri.